Ассалаумағалейкум, достар! 2026 жылдың бірінші кварталында табыс табу жолы интернет арқылы бұл пул немесе инвестиция, яғни сіз стейкинг арқылы табыс табатын боласыздар. Бұрынғыдай play to earn, тапалка деген нәрселер дәуірлері өтті. Сондықтан қазір назар аударатынымыз осы сайттар, осы жобалар. Әзірше санаулы. Солардың бірі P2P Trade Robot деп аталады. Бұл Telegram бот, өзінің приложениесі бар. Қазір сіздерге толықтай таныстыратын боламын. Бұл жақта қалай табыс табу керектігін, әр қадамын көрсетемін. Сондықтан бейнеролик соңына дейін көріңіздер, лайктарыңызды басып, арнаға тіркеліп кетіңіздер. Telegram боттың сілтемесін осы бейнероликтің комментариясынан табасыздар, кіресіздер. Кіргеннен кейін бұл жақта менюді басып, «Старт бота» деген түймені басасыздар. Одан кейін тілді таңдайсыздар, әрине, бізге русскийді таңдаймыз. Одан кейін күтеміз, бізге осы мәзірін ашып береді. Бұл мәзір приложениеде бар. Сондықтан бірден «Инвестиция» деген бөлімге өтіп, мына жақта «Открыть приложение» басасыздар. Бүкіл іс қимылдар негізі осы приложение арқылы орындайсыздар. Сондықтан бірден осы приложение өтеміз. Телеграм ботты қарамасаңыздар да болады. Ол жақта тек транзакция, яғни сіздер не істедіңіздер, қалай жасадыңыздар, сол жайлы көрсетіледі. Мен осы міне 10 минут бұрын пополнение жасадым, яғни осы счетыма 104 доллар құйдым. Мына жақта лайв транзакция көрсетіліп тұр, иә. Бұл расымен де шын транзакциялар, яғни өтірік нәрсе емес. Пополнение осы бүгін 65 доллар құйыпты, 2,7 доллар құйыпты. Яғни бұл жақта шын расында кім құйып жатыр, сол жайлы көрсетіп жатыр. Оның бір дәлелі мына пополнение 104,25 деп тұр. Мен қазір мына плюс бассам, стейкинг счетта менде 104,25 доллар тұр, яғни мынау менің транзакциям, лайв счетта көрсетіп жатыр. Основной счет дегеніміз ол жақта шығара алатын ақша, а стейкинг счет, яғни сіз стейкингқа құйған ақшаңыз, яғни инвестицияға. Жақсы. Так, енді бұл жақта «Кошелек» деген басамыз. Сіз ең бірінші бұл жақтан табыс табу үшін логично ақша салу керексіздер. «Пополнить» деген түймені басамыз. Одан кейін мына жақта таңдайсыздар депозит ретінде, перевод на карту, яғни бұл жақта Сбербанк дегендер. Енді біздің Каспиіміз жоқ, сондықтан таңдауымыз тек қана USDT болып тұр. USDT-ді басасыздар. Мына жақта кез келген суммадан құя аласыздар, 10 доллардан бастап 1000 долларға дейін. Енді таңдауыңыз өзіңізде. Мысалы, 10 доллар немесе 100 доллар құямын десеңіздер, басасыздар «Продолжить», и плюс сіздерге бонус беріледі 7 доллар. Осы адрес кошелекқа сіздер ақшаны жібересіздер және де подтверждение ретінде «Я оплатил» деген түймені басасыздар. Сол арқылы сіздің 2-3 минутта счетыңызға ақша түсетін болады. Енді «Кабинет» дегенге өтеміз. Кабинетке өткен кезде сіздің құйған ақшаңыз бірден автоматически осы стейкингқа түседі. Яғни мен құйған ақшам бірден стейкингқа іске айналды, яғни бұл жақта уже табыс тауып жатыр. Сіздің іс қимылыңыз керек емес, бірден автоматически құйылды. Тек қана енді сіздің іс қимылыңыз бұл жақта «Собрать» деген түймені басып отырасыздар. Минимальная сумма для сбора 100 рублей, яғни 100 рубль жиналған кезде сіз шығарасыз. Одан кейін ақшаны өзіңіздің кошелегіңізге шешесіздер, яғни USDT ретінде. Бастапқыда кірген кезде, айта кетейін, сіздерде рубль ретінде көрсетіліп тұрады. Сіз оны аласыз да, долларға ауыстырасыздар. Одан кейін мына жақта қараңыздар, өзінің тарифтары бар. Тарифына көз жүгіртіп кетейік. Бірінші тарифіміз бізде 15 мың рубльға құйсаңыздар, 2,9%. Қазір сәтте менде 2,9%-бен стейкинг жүріп жатыр. Одан кейін про дегеніміз бар, яғни 100 рубльға дейін, 100 мың рубльға дейін ол 3,5%, ал 100 мың рубль жоғары ол 4,1%-ды бізге көрсетіліп тұр. Яғни менікі 15 мың рубльға дейін 104 доллар, мысалы, 8 мың рубльмен тең конвертер бойынша. Яғни бізде қазір сәтте ең базовый тарифпен қосылып тұр. Мына асты жағында историясы көрсетіліп тұрады. Одан бөлек, сіздер бұл жақта команда құрамын десеңіздер, «Welcome», яғни «Друзья» деген кіресіздер. Өзіңіздің жеке сілтемелеріңіз бар, адамдар шақыру арқылы команда жасап, одан кейін әрқайсысынан табыс тапсаңыздар болады. Плюс бонустар бар, яғни «Приглашайте первого партнера», соның арқасы сіз 1500 рублей аласыздар. Ол құйған адам, келген адам өзі депозит жасау керек, соның арқасында сізге плюс ақша құйылады. Одан кейін 5000 рубль алсаңыздар болса, заберите бонус. Так, после выполнения условий получите 1500 рублей на свой депозит ожидается дейді. Бірақ та, достар, айта кетейін, бұның бәрі депозитіңізге құйылады, бірден бұл ақшаларды шеше алмайсыздар, өкінішке орай. Жақсы, мына жақта спискте қанша адам шақырдыңыз, соның бәрі көрсетіліп отырады. Қанша ақша тапқаныңызды бәрі айқындалып, сіздің көз алдарыңызда тұратын болады. Профильға өтейік. Профильда не, қандай бонустар бар? Бонусный акция дейді, бізде онлайн 9 дейді. Так, қараңыздар, генератор 15. доллар за приглашение друга дейді. «Перейти» деген басамыз. Получается, біз қазір адам шақырып, ол депозит құятын болса, әр адамға маған 15 доллардан береді екен. Мына как это работает? Оқып кетейік. Поделитесь своей реферальной ссылкой с друзьями, друг регистрируется и делает первый депозит, вы получаете 15 доллар на свой баланс автоматически дейді. Яғни сіздің счетыңызға шақырған адамның каждый ына 15 доллардан бөліп беретін болады. Бұл бірінші плюс. Екінші плюс и плюс партнерский программа бойынша пайызы күнделіктен беріліп отыратын. Өте жақсы ақпарат, өте жақсы бот. Сондықтан сіздерді шақырамын осы кіруге. Бірақ та айта кетейін, әр стейкингта өзінің қаупі болады. Сондықтан қатты құнығып кетпеңіздер бұндай сайттарға. Өзіңіз ақылмен кіріңіздер. Ақша салуда артық ақшаларыңызды ғана салыңыздар. Сұрақтарыңыз болса, комментарий жазып кетіңіздер. Келесі бейнероликте, достар, көріскенше.